Барлықтарыңа сәлем, достар, сіздермен Ерасыл. Қалай жағдай? Жарайды, давай. Мен лайктан басып ана тіркеліп кетіңіздер. Мен бүгін, достар, не істей айтайын ба? Достар, мен мына осы үйімді ремонттей жақпын. Негізі үлкейтемін бұл үйді. Біз айтқандарыңдай, бұл үй кішкене слишком. Соның үшін есі сыймай жатыр, соның үшін бұл үйді үлкейтемін мен. Соның үшін лайк басып ана тіркеліп кетіңіздер. Ал ендеше бастайық. Міне, достар, мен енді әзір осы үйді өзгертетін боламыз. Оның үшін бүйтіп тастау керек. Мына жерден, давай, достар, бізді ішінде мебельдерін алып тастайық. Мынаны алып тастайық. Есігін алып тастайық. Мынаны алып тастайық, мынаны алып тастайық, мынаны алып тастайық, мынаны бәрісін алып тастаймыз, достар, үйдің ішінде мебельдердің бәрісін алып тастаймыз, достар. Перделерге ішіне бәрісін алып тастаймыз, мына факелдерді алып тастаймыз, есікті алып тастаймыз, достар. Сыртта заттарды алып тастай салайық. Алып тастайық бәрісін, достар. Отты да өшіріп тастайық, мынаны да алып тастайық. Міне, достар, бәрін алып тастап жатырмын. Мынаны да бәрін қопарып қопарып алып тастайық, достар. Енді біз үйімізді үлкейтетін боламыз. Достар, міне, сындырып істеп жатырмын. Мына гүлдерін де алып тастайық қазір. Үстіне бір кирпичтермен бір тұрып құлап кетіп. Мына гүлдер, байқұс гүлдер набыт болып қалар, соның үшін болды, мына заттарын лақтырып тастайын. Болсын. Кейін қайтадан ала саламын. Қазір міне творческий режим, достар. Міне. Осындай творческий режим бәрін ала аламын. Кейін мына неше түрлерін алып тастайық. Мына крышаның бәрін бүйтіп алып тастайық. Бәрін тақырдап бүйтіп. Ана. Мінекей, достар, өйстіп бәрін алып тастайық. Мінекей. Өйстіп бәрін алып тастайық, достар. Достар, мен мына осыны паузаға қойып тастайын. Қазір мен көп бұны бүйтіп істеймін дегенде көп видео созылып кетеді. Әлі бұның үшін мебель де керек. Соның үшін видеоның созылмауы үшін мен паузаға қойып істеп тастайтын боламын. Достар, міне, мен мына үйдің уже полын полдап жатырмын. Міне. Осылай етіп полын полдап жатырмыз. Сіздер жазып кетіңіздер. Міне, бүйтіп мен уже бойды болып тастадым. Осындай үй келіп шықты біздерде, таза бөлмелер қосылды. Мінекей, осындай мына жақта баня бар, душ. Мінекей, осындай шағын кішкене душ. Есігін мынандайдан қоя салайық. Міне, уже мынандай болды, осындай кабинет қосылды мынандай. Кейін давай, кейін тағы мына жақта бар еді ғой, иә. Бұл уже менің видео түсіретін кабинетім, міне, осы жерде видео түсіремін. Достар, міне. Бұл жерге осындай есік қоя салайық, достар, міне, болды. Енді міне сізге сыртынан көрсетемін үйді. Қалай, достар, үйім ұнады ма? Бұрынғы үйім осындай еді, ал енді бұл уже мынандай үлкен болып кетті, достар. Мына қараңдар, міне, сонша үлкен болып кетті. Кейін істей саламын. Қазір енді біздерге жарайды, бірінші душты істейік, достар. Бірінші душ. Мына факел қоя салайық. Достар, ең көп жаямайтын, көп орын алмайтын бұл факел. Сол үшін факел аламыз, достар. Давай кейін тағы және не алсақ болады екен. Сон давай осыны алайық. Кейін осыны. Кейін мынандай раковина, мына туалет, бумага болды, достар. Мына жерге душ емес, душ жоқ, бері кетеміз. Осы давай осы жерде тұрсын. Кейін уже мына жерде туалет тұрады. Ал мына жерде раковина. Міне осындай шағын туалет пен душ келіп шықты, достар, біздер үйімізде. Мінекей. Таяз бұяқтарды жарық қылып тастайық. Мына алып тастайық бұяқ. Факел қана факелмен жарық қылып тастайық бұяқты да. Бұяққа бұяққа қояйық. Тағы бұяққа бұяққа қояйық. Мына қояйық. Мінекей. Міне, достар, осындай факелдер қойып тастадым. Мен үйім жарық болып тұру үшін. Кейін жарайды, кейін тағы және біздерге мына жақтан не қойсақ болады? Давай кухняның мебельдерін алайық, достар. Давай, достар, кухняныкін алайық. Енді кухняны қаяқта? Да, мінекей. Давай ең басты печка, кейін посудомойка, холодильник, шкаф, кейін мынандай, кейін мынандай шкаф. Жоқ, бұл керек емес біздерге. Кейін тағы және не бар? Давай мынандай мен мынандайды ала салайық. Қаяққа кетіп қалды ма? Осыны ала салайық, мінекей, достар. Осындай қазір мына жерде біздерде кухня болады. Давай мінекей бастап посудомойканы қояйық. Печка. Кейін осындай бір осындай бір зат, әйтеуір атын ұмытып қалдым. Факел алып тастайық. Осындай екі шкаф қыстырайық орнына. Мынандай бірден қазан қоя салайық. Мына табама бір зат қоя салайық, достар. Кейін тағы және осыны қояйық. Міне мынаны қояйық. Әнекей, достар, осындай келіп шықты. Біздерде осындай шағын кухня. Давай енді уже бұяғына телевизор көріп отыратын жер. Короче, не десем болады. Давай Wi-Fi қояйық, достар. Жоқ, емес. Қойсақ, Wi-Fi кейін қоярмыз. Қазір біздегі бірінші болып диванды тауып алайық. Да, мінекей ғой диван. Диванды алайық осындай көгіне. Кейін бері шетіне қояйық, тағы және бері шетіне қояйық. Міне айнаны алып тастайын, достар. Бұл жерге келіп телевизор қоямыз. Өйстіп алып тастайық, бүйтіп жауып қояйық. Кейін біздерге телевизор. Телевизор да, мінекей. Тағы және телевизордың астына қоятын бір тумбочка бар ма екен, достар? Тумбочка іздеп көрейік. Тумбочка пысырықта болу керек қой біздерде. Тумбочка, тумбочка. Да, мінекей тумбочка. Осындайын алға салайық. Қояйық та. Біреуіне жерден қойып телевизор ортасына қойылмайды екен. Бүйтіп ілдіріп қоямыз, достар. Телевизор осы жерде тұра салсын. Шкафтың үстінде. Давай қоя салайық. Бір дана тумбочка, екі дана өйстіп. Кейін давай. Тағы не қойсақ болады? Осы жерге Wi-Fi қояйық тағы. Міне. Достар, мінекей. Осы жерге Wi-Fi қояйық. Кейін достар біздерге давай осындай отыратын стол, күрсі, кейін давай стол, стол қойды, столды алып алайық. Осы жерде тамақ, шай қой ішеміз, достар. Өйстіп қояйық, мінекей. Өп, достар шықты. Кейін давай бұл жерге. Давай не қойсақ болады екен. Тағы давай. Осыдан бірден тарелка ала салайық, достар. Кейін осындай заттарды ала салайық. Мынандай, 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 мынандай. Тағы не бар? Болды. Кофе құятын осы жерге қояйық. Мусорный ящик. Кейін тағы және мынаны қоя салайық. Кейін тағы қоя қойсақ болады екен, достар. Давай мынаны сындырып тастайық. Мынаны сындырып тастайық. Мынаны қояйық. Кейін мынаны қояйық, мынаның орнында. Болды, тұрады өйстіп. Кейін мынаны қойып қойсақ болады екен бұны. Столдың үстіне қояйық. Кейін 4 тане тарелка, 3 тане тарелка осындай. Міне, достар, осындай екеу шығып жатыр, достар, міне. Осындай үй келіп шықты. Енді уже бұл жаққа кірген жер, бұл жақты істемей қоя берейік. Өзіміздің бөлмемізді істейік, достар. Бүйтіп, бүйтіп өйстіп қояйық. Факелдерді ілдіріп. Кейін достар тағы давай өзіміздің стол, рабочий столымызды істейік. Міне осындай көктен. Тағы, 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 тағы. Давай сарысы бар ма екен осы жерде? Қыдырып көрейік, достар. Осы ақырынан бастап қыдырып көрейік. Бар ма екен? О, міне. Уже тауып алдым. Бұны әзірше бізге керек емес. Давай кейін енді өзімнің сары, сары, сары заттардан құрайық. Өзіміз кейін сөйтіп. Давай, давай, давай. Міне. Сары, достар, бұл жерде давай осындайдан құрайық. Міне. Кейін давай біздер компьютер сары, давай мінекей, кейін микрофон, бұндайдан сары ноутбук аламыз ба, достар? Негізі Wi-Fi беріп қою керек еді, анық емес. Давай кейін ноутбук. Ноутбук бар ма екен, достар? Ноутбук бар еді ғой. Ноутбук. Міне Wi-Fi мен ноутбук, кейін камера, кейін осындай колонка. Сонымен енді өзіміздің рабочий стол, күрсі, давай, міне сарысы. Мына жерге бүйтіп қоя салайық. Мына компьютерім, микрофоным, кейін компьютерный блок, мінекей бүйтіп қосып қояйық. Мына жерге камерамды қояйын, бүйтіп бері қаратып, мінекей түсіріп тұрады. Кейін осындай жерде күрсі тұрсын. Достар, камера негізі бере тұрмасын, бүйтіп өту керек қой айтқанша. Давай. Камерам осы жерде тұрсын, давай. Болды, міне. Достар, бұл жерде мен ұйықтамаймын. Бұл жерде құр видео түсіремін. Міне ноутбук монтаждаймын. Сосын қоя салайық. Мына шетіне Wi-Fi қоя салайық. Болды, айнысын. Бүйтіп отырып отырып түсіре бересің, короче, бүйтіп жағып аласың да, жағып тұтқан қоясың. Жағасың да, уже бүйтіп бүйтіп өшіре салайық. Сондағы, достар, короче. Ал енді, достар, осымен ертең аяқтаймыз. Сіздермен болған мен, Ерасыл. Канал тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Сау саламат болыңыздар.